Сәлем қыздар, мен атым Гүлжан. Осы видеоны қазір мен видео запрос деп айтсам болады. Өйткені маған көптеген хаттар келіп жатыр. Гүлжан, детский витаминдер қандай ішсек болады деген сияқты сұрақтар. Соған осы видео жауап ретінде түсіріп жатырмын. Бұл жердегі витаминдердің бәрі қыздар менің балаларым ішкен, 4 жыл бойында ішкен витаминдер. Енді кейбіреулері мүмкін жоқ та шығар, но большинство мен жинап жүрген осындай витаминдерім, несін жинаймын, ыдысында енді видео түсіріп сөйтем ғой, сол себептен. Сондықтан қазір сіздерге не іштік, соны ғана көрсетем. Негізінде сайтта өте көп витаминдердің түрлері, поискке салсаңыз барлығы шығады. Ең бірінші D3-дан бастайын. D3 витамины, California Gold Nutrition, самый распространенный витамин осы D3-дан, потому что бұл с рождения балаларға бере бересіздер. 400 доза, мына. И без алкоголя, көріп отырсыздар, и бір каплядан бересіз новорожденный балаларға. Вот. Так, ана жерде қыздар 30, даже 30 да емес, 10 миллилитров. Сосын D3-дан сәл үлкенірек балаларға арналған түрі, 2 жастан бастап, тоже California Gold Nutrition деген бренд, для детей витамин D3. Бұл жерде қыздар мармеладки, видите, да? Фруктовые мармеладки, без желатина, без глютена, без ГМО, без сои, 90 штук, күніне 2-ден ішесіздер. Вот, даже үлкен кісілерге де болады, потому что бұл жерде үлкен доза, мені көрсетейін сіздерге, мені 2000 доза, вот видите, да? 2000 доза. Ондай дозаны негізі үлкендерге де арнап назначают. Так, енді мультивитаминдарды көрсетейін. Ұзақ уақыт тұрып витамин D3 не үшін керек, ол теманы қыздармен көтермеймін. Өйткені оның бәрі ұзақ видео болып кетеді. Бұны қысқа ғана түсірем. Екінші немне тема ол бізде қыздар мультивитамины. Мынау Соларай деген бренд, тоже один из лучших из iHerb. Бұл жерде 120 штук. Осы витамин көп жағдайда тез таусылып кететін неде сайтта. Спрос көп та, сондықтан егер көріп қалсаңыздар, алып үлгеріңіздер. Бұл жерде витамины и минералы, видите, да, то же самое, что и здесь, мармеладки мына жерде. Вот, и со вкусом вишни. Вот, натуральная вишня, черная вишня жазылып тұр. Мына составы, қыздар, барлық витаминдер. Мультивитамин деген сол. И бұл жерде железо бар ма екен, қазір көрейік. Жоқ бекен, бар екен міне железо, 12 микрограмм. Көп жағдайда железо көп витаминдердің құрамында болмайды. Мына жерде железо 12 микрограмм. Так. Сосын мультивитаминнен. Мультивитаминнен, так. Мынаны көрсетейін. Осы бренд қыздар Gummy King деген менің ең жақсы көретін брендім. Өзім осы любой адамға осы Gummy Kingті бірінші айтам, осы витаминдерді алыңыздар деп. Өйткені шынымен эффективный, өзім осы витаминдерді беріп, балаларым деген жақсы болды, ауырмайтын болды. Бұл жерде мультивитамин и минералы для детей. Бұл жерде бірақ 60 штук. То же самое, да, без глютена, без желатина, полностью веганский. И на жерде мен балам, кішкентай балам қазір ішіп жатыр. Мынандай мармеладки, видите, да? Очень вкусный, бұны с удовольствием ішеді кез келген бала. Вот, осыны мен шын айтқанда балаларым, кішкентай балама 9 айынан бастап бере бастадым. Gummy King. Gummy King деген брендтің енді витаминдері менде біраз, қазір тағы да көресіздер, мықты бренд. Сонымен қатар мультивитаминнен ақыры бастадым, бітіріп кетейін. Мына жерде Gerber деген брендтен іштік тоже мультивитамин. Но қыздар бағалары Gummy Kingпен бірдей ғана, но составтары әртүрлі. Мысалы, мына жерде состав богатый намного, но почему-то Gerber, да, кішкене слабоватый составы. Но енді бұның названиясы Gerber деген өте танымал болғандықтан, бұл из-за бренда, из-за названия только бағасы қымбат жүреді. Өздеріңіз ерінбей салыстырсаңыздар болады, мына жерде дозаларын намного меньше мына Gerberде. Сондықтан желательно составтарына қарап, чем богаче, тем лучше. Сондай витаминдер алған дұрыс. Так, и Gerberден менде. Енді қыздар мультивитаминнен тағы да мынандай бір түрі бар. Бұл Little Berries деген ба. Сондай бренд, названиясы алын кетті, этикеткасы ашылған кезінде. Бұл жерде 70 штук. Тоже бұл бағасы допустимый. Немене бағасы қатты қымбат емес витаминдер, да. То же самое мультивитамин.
со вкусом ягоды, мына көріп тұрсыздар, и составы. Бұның составын енді честно мен салыстырған жоқпын, өтірік айтпаймын. То же самое қарап отырып салыстырып аласыздар. Так, мультивитаминдерім менде осымен. Так, енді қыздар келесі этап ол мына кальцийді көрсетіп кетейін. Мына гумикингде тоже кальций бар, D3 мен бірге. Неге D3 мен кальций көбісінде қыздар бірге жүреді? Потому что кальций хорошо усваивается, если D3 мен бірге жүрсе. Полностью усваивается, не смывается организмом. Сол үшін постарайтесь кальций ішкенде D3-ді қосып ішуге. Это касается даже для взрослых. Вот, без глютена, без желе, без сои. Веганский продукт 60 штук. Барлық гумикингте қыздар қазір 60 штук. И тағы айта кететін нәрсе, гумикингте бұрындары қыздар осы, по-моему, осы кальцийдің өзі де кішкене арзанырақ категориясы еді. Бұлар қазір вообще в наличии жоқ, уже почти что 1 жыл болады. Вот мынандай серияларда новыйдан шығарды, сөйтті де бағасын кішкене қымбаттатты. Білмеймін, ол неге байланысты екенін. Сондықтан енді көріп отырыңыздар, бағасы арзанырақ гумикинг линейкасы болса, алып алыңыздар. Тез бұлар бітіп кетеді, сондықтан всегда мен уведомлениеге қойып қоямын. Ендігі кезекте омега-3. Омега-3дан мен тоже самое, Гербердің омега-3 мультивитамин. Бұл жерде немене тоже мармеладки, сол шында бұлар плюс 2 жастан асқан балаларға арналған өте жақсы омега-3. И бұны балалар с удовольствием жейді. Өйткені дәмді ғой. Ал обычный омега-3 көрсетемін қазір сіздерге. Ол мынандай кішкене түрі әдемі болмай қалды. Енді оған айып етпеңіздер. Бұл жерде жидкий түрі, бренд Now дегенде, со вкусом лимона 200 мл. И осындай омега на сайте iHerb где-то 7,5 мың теңге тұрады. И былай салыстырып келген кезінде бұл жаңағы Oriflame сияқты сетевой компаниялардың омегасына қарағанда 2 есе арзан. Сондықтан тоже обратите внимание, өте жақсы доза. Мына жерде даже дозасында көрсетіп берейін, сіздерге мүмкін біреуге керек шығар. 1 чайный ложкадан бересіз. Вот, и бұл омега қыздар үлкен кісілерге де арналған. То есть барлығыңыз семьяңызбен іше берсеңіз болады. Менде бір қызым алды осыны по назначению врача, сонда ол қыздың айтқаны 1 чайный ложкадан бергенде 1 айға жетеді деді ғой деймін осы ыдыстағыны. Солай енді, так, омеганы көрсеттім. Ендігі кезекте біз неге өтеміз? Так, мына омега-3 то же самое, мына немене сияқты Гербердікінде екінші упаковкасы. Так, ақ кетпей ма деп қорқыттым да, мен былайырақ жоғары қоя салайын. Так, келесі категория қыздар бізде мына мультивитаминнен біреу қалып кетіпті. Бұл уже линейка, по-моему, уже шықпайды, мына обновленный түрі сияқты. Енді мына сәл бағасы арзанырақ еді, бұлар, по-моему, қыздар қазір жоқ. В наличии никогда не бывает, мынандай түрін новыдан шығарды, бірақ бағасын уже көтерді кәдімгідей. И вообще iHerb-тағы витаминдердің бағасы тағы да көтеріледі, өйткені доллар көтерілді ғой. Доллар көтерілгенде, соответственно, и цены витаминов тоже поднимаются. Вот. Енді деп түрін көрсетіп қояйын естеріңізге. Сайтқа кірген кезде естеріңізге түседі да, түрін көргенде. Так, қыздар, ендігі мәселе витамин С. Витамин С-ның менде түрі көп. Так, то же самое, гумикиннен бастаймын. Айтып тұрмын ғой, осы фирманы өте жақсы көрем. Осы фирманың көп витаминдерін почти бәрін ішіп көрдім. Витамин С мына жерде, антиоксидант, иммунитет поднимает, видите, да? Вот, многие пишут, спрашивают, Гүлжан, иммунитет көтеретінді берші біздің баламызға депші. Осындай витаминдерге назар аударыңыздар. Так, сосын витамин С гумикингтен, сосын сәл арзанырақ категориядан алғанымен жаңа ғана тауып алдым, осыны қалған ішіп тұтамыз керек. Бұл жерде 21 центр деген бренд, тоже жақсы көремін осы брендті. Бұл бренд қатты қымбат емес, но кішкене оформлениесі простенький, сол үшін адамдар бұны алғысы келмейді. На самом деле жақсы. Осы брендті тоже қараңыздар қыздар. Витамином С міне 60 штук бұл жерде. Так, фокусқа да кетіп қалды. 60 штук міне көріп тұрсыздар, тоже для поднятия иммунитета. Давайте ашып көрсетейін. Потому что на жерде каким-то образом бізде қалып қапты. Міне мынандай болып келеді. Бұл жерде уже, как бы сказать, дрожжи ғой, міне андай мармеладка емес. В виде зверюшек, видите, да, разные зверюшки. Бегемотик на жерде. Қасында немене
медвежонок. Вот, сосын барып витамин С, California Gold Nutrition из линейки Gummies тоже. Бұл жерде цитрус, тоже без глютена, без желатина, без сои, мына жерде көріп тұрсыздар D3-не, вот витамин С 90 штук. Қыздар, осы витаминдерге, мына D3-ға, витамин С-ға из California Gold Nutrition часто не болып тұрады. Акциялар беріп тұрады iHerb. Почему? Потому что California Gold Nutrition iHerb'тың өзінің бренді. Сондықтан өзінің товарларын кішкене iHerb арзанырақ сатады. Есте сақтап алыңыздар. Так, витамин С-ны қойып қойын. Бұл жерде 90 штук, күне 2 штуктан ішесіздер. Так, дозасын егер біреу көрем десе, 250 доза. Уже мен жаттап алғам дозаларын. Так, потом қыздар, енді тағы осы Gummy King сияқты тоже бренд мен тауып алдым. Бұл жаңадан шыққан бренд Gummy Yum деген. Осы витамин С-ны алдым. Неге үлкен упаковкада? Потому что менде 3 балам ішеді витамин С-ны. 250 видите доза. И чтобы бәрімізге жетсін деп, мына жерде 90 штук, мына жерде барағын алдым, үлкен 180 штугын алдым. И осыны тоже мармеладка, тоже жақсы бренд. Но Gummy Yumның бағасы Gummy Kingке қарағанда кішкене қымбатырақ болды. Ну, қазір уже барлығының бағасы сәйкестеніп те қалды. Сондықтан осы брендке де тоже обратите ваше внимание. Үлкен біразға жетеді. Мына қараңыздар, бір адамның бір қолымен мен сәйкес келіп тұр. Вот. Так, мына жерге қойып қояйын. Енді, так, витамин С-дан қалғаны, қыздар, қазір ішіп жатқанымыз біздің да в данный момент. Так, мынандай түрінде көрсете салайын, Gummy Kingтің витамин С дейді. Так, тоже 60 штук. Барлық Gummy Kingте, қыздар, 60 штук. Осы брендтен постарайтесь, жақсы витаминдер болса, 2-3-ден алып қойға. И ұзаққа жетеді сіздерге. Тем более распродажа кезінде бағасы вообще жақсы болады. Бүгін түнде как раз таки сондай распродажа басталайын деп тұр. Сол үшін де осы видеоны түсіріп тұрмын, қыздар. Мынандай витамин С-ны ішіп жатырмыз қазір. Бұл Child Life деген бренд, тоже один из лучших для детей. Бұл брендпен мені таныстырған, менің көрші қызым, жақсы араласатын. Қазір уже подругам болып кетті. Сол қыз осы бренд маған айтты да, и сол брендтен мен уже тоже ала бастадым. Витамин С жидкий, мына жерде 118. Қалай берем дегенде, мен аламда бір балаға 1 чайный ложкадан берем. Такой несі консистенциясы жидкий, міне көріп тұрсыздар, и дәмді балалар с удовольствием ішеді. Артынан су ішіп жібереді. Міне витамин С. Бұл жерде доза тоже 250. Вот. Так, енді то же самое Child Life'тан тағы көрсетейін. Бұл жерде қыздар тоже 118 несі объема, 118 мл, тоже жидкий, но здесь немножко цвет бордовый, вишневый цвет, точнее, да. Бұл немене от кашля, от простуды. То есть балаңыз енді ауырып келе жатқанда 1 чайный ложкадан беріп жібересіз, и жөтелді жақсы кетіреді. Мына со вкусом бузины и так элденбери деген немене. Ой, ұмытқанымды ораз, қазақшасын, ой, орысшасын. Ну, вспомню, напишу, если что, здесь или здесь оставлю. И есть немене вишня. Вот черная вишня, вот. Так, потом үлкен витаминдерге өттім. Уже мен мынау сияқты үлкен упаковкадағы витаминдерді қарағасын, қыздар. Мындай витаминді мен ішіп тауыстық. Бұны біз балалармен бірге менде қосылып іштім. Бұл бренд Solgar деген бренд. Вот, тоже один из лучших брендов на сайте iHerb. Здесь стекло, видите, да? Сол үшін бұл витаминдер кішкене қымбатырақ жүреді. Так, бұл жерде значит, почти что пол-литра, да, 473 миллилитров с витамином D3, кальций есть, магний цитрат есть. Вот, осыны балаларымызбен бірге іштік, өте дәмді, тез ішіп қойдық. И консистенциясы айран сияқты, йогурт сияқты деп айтсақ болады. Мынандай көріп тұрсыздар, даже еш нәрсе қалмай да қалды сіздерге көрсетуге. Вот, до того біз с удовольствием ішіп алдық. 1 чайный ложкадан іштік. Вот, 3 бала, и маған где-то көпке жеткен жоқ, енді 1 айға, наверное, жетпеді, бітіп қалды. Вот. Мына жерде клубника екен, со вкусом клубники. Бұның әртүрлі вкустары болды. Сайттан қарасаңыздар болады. Solgar деп іздесеңіздер, осылай витаминдер шығады. Мынау детский емес, қыздар, мынау мультивитамин, можно для взрослых, но мен балаларға да бердім.
Вот. Мен қатты прям не зацикливаюсь балаларға арналған арналмаған деп. Енді кішкентай балама қараймын, мен үлкен балдарым уже біреу 5-те біреу 8-ге толды, оларға осындай мультивитаминдер ішіп жатырмыз енді. Келесі бренд тоже Now деген бренд, один из лучших на сайте iHerb. И бұл жерде тоже мультивитамин, міне көріп тұрсыздар, есть минералы, витамины, без железа, но железа тут нету. Тоже 473. Бірақ бұның міне состав осындай. Но қыздар, бұның айырмашылығы жаңа Солгардан кішкене бұл қышқыл болып келді. Но сонда да ішеміз. Но составын көріп тұрсыздар, тоже жақсы. Дозаларын қараңыз, витамин С 250, D3 10, витамин Е 67. В принципе, жақсы несі. Составы жақсы. Барлық витаминдер бар, көріп тұрсыздар. Міне. Үлкен кісілерде ішсеңіз болады, бір чайный ложкадан ішеміз. Негізінен мына жерде үлкен чайный ложкамен деп жазылған, то есть столовый ложкамен деп, да, 15 мл деп. Но бірақ біз бір чайный ложкамен ішіп жатырмыз. Вот. Осындай витамин. Потом, так, жеке қойсам, я, плане. Потом, қыздар, соңында көрсететінім, ол мынандай витамин деп те айтуға болмайды, бұны пробиотик деп айтамын. Пробиотик для детей эпикор деген, да. 125 микрограмм, бұл 120 штук тут. Ашып көрсетейінші, California Gold Nutrition. 8 жастағы баламның негізі ішім ауырды деп часто жаловаться етеді. Сол кезде сразу осыдан 2 капсула беріп жіберем, 2 капсула. Тез іші жақсы болып жазылып кетеді. И бұл жерде біреуін ашып көрсетейін. Ішінде мынандай немене порошковый и іші пробиотик. Так. Міне көріп тұрсыздар, осындай пробиотик. Сондықтан бұл, как бы сказать, біздің лактон, хилокворта сияқты әсер ететін витамин. Енді по назначению врача алып ішіп көріңізге болады. Мен бөлем педиатр, ол қыздың өзі осы эпикорды мақтады маған, Гүлжан, ол жақсы деп. Бұның көп дозасы да бар. Сондықтан осы эпикорды тоже ішіп жатырмыз. Ішім ауырды деп жаловаться ететін балаларға, қыздар, мен советую осы эпикорды. Вот, қыздар, осындай витаминдер енді әлде де толға береді. Енді бұл мен ішкендер ғана, негізі сайтта өте көп, әртүрлі бағада. Менің витаминдердің бағалары енді қолжетімді баға деп ойлаймын. Өйткені аптекадағы витаминдерде қатты арзан болып тұрған еш нәрсе жоқ. Тем более российский витамин С, омега-3 дегендерінде енді, қыздар, өздеріңіз білесіз, бірақ желательно өз балалармен мен алмаймын. iHerb'тің витаминдері лучше, все равно лучше. 1000 жерден алсаң да, қыздар, өздеріңіз білесіздер ғой, курс алып жатқан қыздар. Сондықтан осындай жақсы витаминдер алыңыздар. Ал сау болыңыздар, осымен видеом аяқталды.